Бәріңе сәлем, достар! Және бүгінгі видеода бізде түн мен таң болады, оны орысшаға аударғанда ночь и утро. Сіздер бұндай видеоны Алла Семеновадан көрулеріңіз мүмкін. Егер, конечно, оны қарайтын болсаңыздар. Бірақ ол орысша түсіреді. Оныкі ночь и утро, ал менікі түн мен таң. Және де, достар, бізде қазір сағат деген уже 9:30 болып қалыпты, сағат 10-ға жақындады. Хей, тағы да бәріңе сәлем. Сәлем. Мен қазір Мөлдір деген досымменмін. Сәлем. Біз қазір сабаққа баруымыз керек. Менің ата-анамды күтіп отырмыз. Мен бүгін әкеммен барамын, бірақ біз күнде әкеммен барып жүрміз. Сағат 1-де шығамыз, асықпай шығатын боламыз. Асықпай шығатын боламыз. Сондықтан біз деген қазір блог түсіруімізге уақытымыз бар. Иә. Хей, тағы да бәріңе сәлем. Сәлем. Мен қазір Мөлдір деген досымменмін. Сәлем. Біз қазір сабаққа баруымыз керек. Менің ата-анамды күтіп отырмыз. Мен бүгін әкеммен барамын, бірақ біз күнде әкеммен барып жүрміз. Сағат 1-де шығамыз, асықпай шығатын боламыз. Асықпай шығатын боламыз. Сондықтан біз деген қазір блог түсіруімізге уақытымыз бар. Иә. Біз қазір кетіп бара жатырмыз. Иә, өте жылы дала. Өте. Біз қазір мына тауға бара жатырмыз. Мә, ұсташы. Мен аяқ киімім шешіліп қалды. Қанекей, ой. Маған мінеге маша бершейші. Ой, мама. Құлақ қолшышы. Мен сені түсіріп жатырмын ғой. Камин де түсірді. Мінекей, Сабина да түсін деп жатыр. Ғажап. Вот так. Анау біздің көршіміздің үйі. Иә, олардың үлкен қыздары Мөлдір. Біз қазір құдыққа барамыз. Біз қазір құдыққа барамыз. Мен алдамын, мен алдамын, құдыққа мен бітішмінем. Көрдік. Сәлем. Иә. Қазір біз секіреміз, давай. 1, 2, 3. Yes! Енді Моник. Опа! Оф, міндім. Опа! Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Бізде қазір өте керемет ауа райы. Өте күшті. Тіпті жылы. Жылысы сондай күшті. Әтеш қай Күшті де қарлар. Қараңыздар. Анау қар емес қой. Иә. Өте. Мынаны қара. Жеп-жеңіл. Том, можно көрсетші былай. Кіріп кетті. Міне. Мынандай. Достар, қорқыңыздар. Өйткені мен сіздерге қазір мынаны лақтырамын. Түсірген жоқпын. Иә, иә. Ғажап, күшті өте. Үйге кірдік, өйткені мені анам мен әкем келді. Біз кішкене ойнадық тағы да, содан кейін барып үйге кіріп кеттік. Бірақ телефонымыз паузада тұрды. Осымен біздің блогымыз аяқталады. Пока лайк басыңдар, менің каналыма жазылыңыздар. Тіпті Мөлдірдің де каналы бар. Мөлдір лайк, жазылыңыздар. Пока. Пока.